Русияге каршылык көстерме, ишгал этилген территорияларынын азат этилмеси, икътисадият ве энергетика. Президент башлыгында Украина эйет векиллери Америка мемурларынын бойлы мевзуларын музакире этти. Башта Энергоатом девлет ширкети ве Westinghouse адлы Америка электротехника ширкети темсилчилери Украина атом энергетика станциясында энергоблокларынын ортак курулмасы акканда меморандумны имзалады. Хмельницк станциясындан башламага истейлер. Лиханын умумий фияты 30 миллиард долларга жетиши. Westinghouse ширкети дүйнөдөгү тижарет энергоблокларынын %50-сini ве өзек якыты теслиматынын %31-ны контроль эти. Талимлер ве мудафат ичкизаты үчүн да 60 миллион доллар. Украина векиллери Пентагон жол башчысы Ллойд Остиннен көрүшүвде Америка Украинанын мустакылыгына илериде де дестекленежегинде кандырган. Бунун берабер Украина Джебелин адлы танкка каршы ракета комплекслеринин кошмо партиясын алмага аңлашты. Ми вкотре закликаємо Росію припинити окупацію Криму і припинити конфлікт на сході України. І ми продовжимо стояти з вами перед лицем цієї російської агресії. Украина телекөсүзлүгү бул бутун регионунун телекөсүзлүгүдүр. Буну президент Володимир Зеленский Джордж Вашингтондун сарайында кечирилген Украина трансформациясы боюнча программанын тагдим этилмеси вактында билдирди. Зеленский НАТО Кара деңиз регионуна незарет этмели ве Кара деңиз девлетлери талимлерини сык-сык кечирмели деп кайд этти. Бунун берабер Украина флоту инкишаф этtirилежегин билдирди. Зеленский Украинага бу иште НАТО ве Америка Бирлешкен Девлеттери жардам этежегин беклей. Арби кемелеринин биринчи кысмы үчүн 15 миллиард доллар керек болажак. Зеленский Украинанын НАТОга кирмеси тактик бир адымдыр деп бутун күчлер рус тежавузуна каршы чыкууга коюлганын айтты. Якщо ми бачимо, наприклад, тимчасово окупований Крим, і ми знаємо з вами, що там, ми знаємо в Україні, що там знаходиться біля 80 тисяч військових Російської Федерації, плюс техніка, плюс флот. Якщо ми знаємо, що вздовж на тимчасово окупованому Донбасі знаходиться ще біля 35 тисяч, вздовж кордонів ще декілька десятків тисяч військових кордонів Росії і України, то дуже складно. Президент Украина трансформациясынан 10 yıl içinde yerine getirilmek gerek olgan planını da takdim etti. Bu plan 280 milyar dollar fiyatı olgan 80'den ziyade leykadan ibarettir. Vesika, teлекөсүлүк форпосты, инфраструктура, аграр ve rakamlı merkez olarak çıkan Ukraina inkişafının yönelişini tasvirley. Rakamlı transformasiya naziri Mikhail Fedorov kayıt etkенine ko'ra vesikalarının elektron bazasına avuşturulması sayesinde kabarcılıkını yok etmek mümkün. Держсекретар США виступав в Брюсселі і відзначив, що завдяки цифровим технологіям в Україні вдається не просто боротися з корупцією, а вдається виключати чиновників із прийняття та надання державних послуг, з прийняття простих рішень. І за ці, ви бачите, трохи більше ніж 1,5 роки нам вдалося запустити і відцифрувати дуже багато державних послуг в Україні. В багатьох напрямках ми стали першими в світі. Ракамлы трансформация назир Украинада Google ve YouTube темсилчилигинин ачылмасы акында аңлашты. Назир айтканына көрө, бу Украинада Русиянын зарарлы маалыматларынын сайысыны эксилтежек. Для нас дуже важливо, щоб кожна медійна така велика компанія технологічна мала представництво в Україні і щоб модерували контент саме спеціалісти, які проживають в Україні, розуміють, скажімо, всю ситуацію, яка відбувається, потік дезінформації з боку Російської Федерації. І це там надважлива задача для нашої команди. Окрім інвестицій, окрім розвитку фондів в Україні, надважлива задача мати представництво великих медійних компаній в Україні технологічних. Украина президенти Зеленский өз Америка мислектеши Джо Байденнен көрүшүп, эң эвеле Донбасс ве Кырым ишгали мевзусуну музакире этмеге истей. Буну берабер эвеллер омбудсмен Людмила Денисова билдиргенине көрө, улар саясий мабуслер акканда конушажаклар. Зеленский ула билген шымалий акым эки иштетилмесинден соң Украина үчүн кефалетлеринен мираклана. У нас є болюче питання Північний потік-2, а ми
ще поборемось над тим, як він буде працювати, і конкретні речі, які у разі працюючого Північного потоку хотіли домовитись про конкретні речі і гарантії з боку, перш за все, Сполучених Штатів Америки, тому що до них довіра більше, ніж до деяких інших партнерів. Аңлашмаларга көре Украина ве Америка Бірлешкен Девлетлерінің президенті Бияз Сарайда сентябрьнің 1-інде Киев вақты ile ақшам саат 9-да көрішежек. Раиф Февзиев тутулган Ахмеджет СИЗОсында мабуслер үчүн инсаниетсиз шарайытлер яратылган. Буну Украина Юкара Шурасында инсан аклары векилетлиси Людмила Денисова билдирди. Ишгал жакубечилеринин тарамаларынан соң августнын 17-синде тутулган имам апске алынды. Шымда Раиф Февзиевна 7 мабуснен берабер 11 метр квадрат апыс одасында туталар. Денисова айтканына көрө анда тек 6 ятак бар. Мабуслерден биринин рухий хасталыгы бар болганы үчүн Раиф Февзиев башка мабуслеринин аяты сағылығына зарар кетіре біле. Бұнен берабер апыс одасында аваландыру системасы жоқ. Юксек дымлық себебінден диварларда куф пейда олған. Людмила Денисова Русомбудсмена Татьяна Москальковаға изолятордаки шарайытна ейлештірме талабынен мураджат етті. Такі умови тримання та бездіяльність керівництва СІЗО порушують права Раїфа Февзієва на життя, належні умови утримання та на повагу до приватного життя, закріплені статтями 2 і 8 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, а також пунктами 10 та 22 мінімальних стандартних правил поводження з ув'язненими. Қырым-татар сияси мабуслерінің баллары Түркия лагерінде ратланып қайтты. 50 бала бір апта девамында Түркияде болынып кезінтілер кечірді. Қырым-татар халқының тарихы ве медениетінен таныш олды. Интеллектуал ойынларда иштирак етті ве Қырым-татар дернек векіллерінен көрішті. Бұны Қырым баллығы лейхасының Оджасали Керимова Қырым бірдемлігі онлайн топлашуында хабер етті. Чоқсы балалар үшін бұл четелге ilk чықыш олды дей. Бұл сеят Чанаққаледеки Қырым-татарлар дернегі Меджлис халық депутаты Рустем Умеровнан Украина омбудсмені Людмила Денисова ве ФК Хайрия фонды тарафындан тешкил етілген. Тешкилатчылар кайд еткеніне көре аз олса да балаларда ишгалчылар марум еткен балалық олмасын істегенлер. Кележек сене да чоқ бала иштирагынен да кутлеви кезінті тешкил етмеге планлаштыралар. Для многих детей это был первый выезд за пределы Крыма, первый полет на самолете. Альхамдулиллах, организовали для детей познавательные экскурсии, интересные, очень душевные такие были встречи. Также было посещение мечетей, музеев. С детьми выезжали на море и даже посетили Трою. Альхамдулиллах, и хотелось бы поблагодарить всех тех, кто был причастен к организации этой поездки. Пусть Всевышний воздаст благом, иншаллах. С таким теплом, радушием встречали детей, и это очень дорогого стоит. Тежавузчы Русия шымдылы канунсыз шекілді 100-ден зияде Украина ватандашыны эсир оларақ тұтмақта. Эксериеті ишгал етілген Қырымдан Қырым татарлардыр. 200-ден зияде баланын бабасы шымдылық сияси мабус оларақ Русия апсханелерінде тұтылмақта. Ахмеджет Сакина Амали Юнусов Херсон Девлет Аграр Иқтисади университетіне кірмек үшін весиқаларны берді. Біраздан керекли имтиянларны тапшырып, иқтисадиятчы олмақ үшін оқыйжақ. Оғлан білгі алып Українанын буйық шерлеріне кетмеге істей. З дитинства мені казалось, що це дуже престижно та найбільш важніше для розвитку країни. В найкращому майбутньому я бажаю стати керівником якоїсь компанії чи працювати в державній адміністрації. Фахри Мухтаров та Кабул комиссиясына келді. О туристик ішіні огренмек үшін Херсон университетіне кірді. Вибір тому, що це дуже розвинене у мене в регіоні, і захоплююся цим. Давно хотів поступити. У мене багато друзів вже тут навчаються. Хочу у подальшому працювати або в Криму, або в Карпатах, або в Одесі. Татьяна Панкратьева Қырым Украина ве Донбасс Украина тәсіл мерkezlerini идаре еті. Оның айтқанына көре весиқаларының қабул етілмесі июньнің 7-сінден башлап сентябрьнің сонына қадар девам етежек.
Таких вступників ми можемо зараховувати на контрактну форму навчання і одразу пишемо заяву про переведення на бюджет. І ці додаткові бюджетні місця ми замовляємо у Міністерства освіти і науки України. Кечкен сене Кырым ве Донбастан келген 15 абитуриент Херсон аграр-иктисади университетіне кірді. Бұйыл ишғал етілген Кырымдан кірмеге істеген талебелерінің сайысы баяғы артқан. Зараз не можемо сказати вам точну цифру, тому що Міністерство освіти і науки України хоче після завершення роботи освітніх центрів Крим, Україна та Донбас України оприлюднити цю офіційну інформацію. Бүгін Кырымдан аграр-иктисади университетіне екі абитуриент келді. Бүгін де олар Девлет екун аттестациясына тапшырacak. Эрнест Крестов Судақтан келді. О информатика технологияларынан оғрашмаға істей. Найближчий університет обрав. Сподобався він мені. У подальшому збираюсь працювати на материковій Україні або поїду до Європи. Кечкен сенеге көре бұйыл Херсон Девлет университетіне азжа инсан весихаларны берді. Анда Кырым Украина ве Донбасс Украина тәсіл меркезлеріне аризаларының қабыл етілмесі девам ете. Татьяна Казакова айтқанына көре бұл меркезлер вастасынен екі талебе қабыл етілген. Ми це пов'язуємо з і політичною ситуацією. І, до речі, 4 хлопці, які ми надсилали запрошення, вони не змогли перетнути кордон. Тобто приїхали до нас тільки дівчата цього року. Да, екі студент хитапнамелеріні берді. Біраздан олар университетке қабыл етілежек. Туневін жебеде елек олған Украина аскерінің ады белі олды. Бұл Львов елетінден Король Данил адына 24-ші бригаданын арбии 27 яшындаки Роман Задорожный. Кечкен куничгалжілер МТ-12 адлы танқа қаршы топлар ве артиллерия тіртібатларынан атеш açқан. Душман Новозвановка койы, Маринка ве Красногоровка шерлеріндеки Украин арбилері позицияларына 100 грамм калибрлы майнларынан ұжыметкен. Красногоровка шерінің малілері де зарар көрген. Бірлешкен құбетлер операциясы штабының мәліметіне көре ерлі сәкінлер зарар көрмеді. Донец вилаетіндегі Нью-Йорк қасабасы ве Азақ денізі жеварындаки Широкино койы янында чешет граната атыжы системалары қолданылған. На ворожі обстріли наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Станом на 7 годину ранку 1 вересня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські військові контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Полонияның Назирлер Шурасы президент Беларуси сыңырында февхуледе вазиетні илан етмесіні рижа етті. Февхуледе вазиет Подляшье ве Люблин бөлгелерінде 30 күнге кірсетілежек. Беларусиден келген қанунсыз мигрантларының артқан далғасы себепчі oldu. Ситуація на границі з Білорусією. Ситуація на кордоні з Білоруссю кризова, як і раніше, напружена. Влада Лукашенка вирішила перевести людей, здебільшого громадян Іраку, і підштовхнути їх на територію Польщі, Литви та Латвії, щоб дестабілізувати ситуацію в наших країнах. Февхуледе вазиет илан етілген сон сыңыржыларынан инсанлар хечмесіні незарет етме бойынша салихиеті кеңлешежек. У самому тільки серпні 3000 людей намагалося незаконно перетнути кордон із Польщею. Це рівносильно незаконному переходу до Європейського Союзу, бо польсько-білоруський кордон – це зовнішня межа ЄС. Більшій частині цих спроб запобігли прикордонники і солдати. Бунин берабер кеченлері Полония Беларусия сыңырында тікенлі теле олған читні құры башладылар. Згідно з даними нашої розвідки, за останні кілька тижнів коло 10 тисяч іракців привезли до Мінська, а потім транспортували до районів польського, литовського та латвійського кордонів. Соңғы ел Европа бірлігі ве Беларусия арасында мұнасебетлер пек бозылды. Александр Лукашенко президент сайлауларында ғалип шыққанını білдірді. Оның мұхалифлері ве ғарби мемлекет елбасшыларының пікіріне көре бұл сайлаулар фальсификация ile кечті. Бұндан соң Европа бірлігі Минскке қаршы иқтисади санкциялар кірсетті. Бұнен берабер Европа бірлігі Лукашенканы гибрид женкінің кечірілмесінде қабатлай. Ну уж извините, как можем и как умеем. Некоторые меня за это критикуют.
Бу филистинлер ананеви усылны кулланып юзым мелясыны пішіре. Оны мында Иордан өзеннің ғарби ялысында асырлар девамында неселден неселге береділер. Арафихлер айлесі тек бойле вастанен япылған татлы аш керчектен лезетлі олғанында емин. Юзым шырасыны 12 саат içinde қарыштырып қайнатмақ керек. О бақыр сауытта чам одынларда пішірілмелі. Бұ құсуси қоқы бередейлер. Річ у тім, що жодна машина не може правильно приготувати патоку. Замість природного смаку у неї буде присмак нержавійки або алюмінію. Науково доведено, що підходить тільки мідь. У неї є переваги. По-перше, вона не окислюється, і по-друге, зберігає тепло. Арафихлер айлесі шарқи татлашларынан да бір чешіті. Мальбанны пішірелер. Оны мейва терісіде деп адландыралар. Мальбанда иждатларының технологиясыны қоланып юзым шырасындан япыла. Бұл Филистин айлесі бойле бизнес асында атта ең зор вақытларда күн көре.